Елордада діни экстремизм мен терроризмнің алдын алуға, халықтың діни сауаттылығын артыруға бағытталған қызметті жүзеге асыратын ақпараттық түсіндіру тобының семинары өтті. Жиын аталған топтың біліктілігін артыруға бағытталған. Астана қаласы дін істер жөніндегі басқарма мамандары ақпараттық түсіндіру тобының мүшелеріне арналған біліктілікті арттыру семинарын жылына екі рет өткізеді. Себебі олар тәжірибе жинаған сайын жұмыс жүйелене түседі, дейді мамандар. Бұл жиында да теріс ағымдарға қарсы күрестің түрлі тәсілі талқыланып, алдағы жоспар пысықталды. Мамандарды түсіндіру жұмыстарын жүргізбес алдын біз жыл сайын семинар өткіземіз. Оларды қайта даярлау курсынан өткіземіз. Сонымен қатар профессорлар бар, солардың барлықтары бүгін келіп, яғни біздің семинарда ақпараттық түсіндіру жұмысын қалай жүргізу керек, және де еліміздегі қандай заңдарға сүйене отырып толықтай ақпаратты түсіндіреді. Астана қаласы діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша ақпараттық түсіндіру тобы осыдан 10 жыл бұрын құрылған. Бүгінде оның құрамында дінтанушылар мен теологтардан басқа арнайы мамандар да бар. Олар университеттер мен мемлекеттік мекемелерге барып, теріс ағымдардың белгілерін және оларға қосылудың салдарын түсіндіреді. Бүгінгі таңда біздің үкіметіміздің жарғысыменен жаңа кешенді жоспар құрылды, бекітілді 2023-2025 жылдарға арналған. Осы жоспар аясында әрі қарай жұмыстар жүргізілетін болады. Бүгінде ақпараттық түсіндіру тобының қызметіне өз қалауымен жүгінетіндердің саны артқан. Тіпті өзге облыстың мамандары да кәсіби қажеттілігін шыңдау мақсатында арнайы келетін көрінеді. Ал елордалық қызметкерлер алдағы уақытта Біріккен Араб Әмірлігіне барып, тәжірибе алмаспақ. Ондағы Әл-Хидая орталығы мен қазір дін істер басқармасының арасында келіссөздер жүргізіліп жатыр. Ботагөз Советқызы, Жанболат Қобдабай, Қазақстан ұлттық арнасы.